армысыздар көрірмен, әскердегі тәртіп мәселесінің өзектілігі күннен күнге артып келеді себебі әскердегі қайғылы оқиғалардың азаймауы соңғы уақытта халықты бұрынғыдан да қатты алаңдата бастады әскерде тәртіптің болуы туралы президент қасым жомарт тоқаев қыркүйектің басындағы әділетті Қазастан заң мен тәртіп экономикалық өсім қоғамдық оптимизм қазақстан халқына айтты әскер қатарында заң мен тәртіптің сақталуы айрықша маңызды міндет жастар әскерге отан алдындағы борышын өтеуге барат. жас сарбаздарымыз өз міндетін алаңсыз орындау үшін әскер қатарында ең алдымен темірдей тәртіп болуға тиіс Қарлы күштермен мен басқа да күштік құрылымдар осы талапты мүлтіксіз орындауға жет. әр атана әскерге кеткен баласын мемлекетке сеніп тапсырат. сондықтан сарбаздардың денсаулығы мен қауіпсіздігіне ең алдымен армия басшылығы және құқық қорғау мекеме басшылары жауапты жолдау жылдың басты құжаты екенін ескерсек ол міндетті түрде орындауға жатады демек әскердегі тәртіпті күшейту үшін жұмыс басталып жатыр деуіміз керек парламент мәжілісінің 2024 18 жылғы 18 қыркүйектегі пленарлық отырысында депутат нартай сәрсенғалиев әскердегі тәртіп мәселесін көтерді ол әскердегі тәртіпсіздікті болдырмау және алдын алу бойынша нақты шаралар қабылдауды және әскери қызметшілердің әлеуметтік жағдайын жақсартуды сұрап қорғаныс министрінің атына депутаттық сауал жолдады балаларды әскерге жіберіп тек өзіміз зиян шегіп отырмыз бейбіт күннің өзінде сарбаздар түрлі жарақ алып жатыр кейбіреулері тіпті көз жұмды жағдай бір рет емес бірнеше рет үздіксіз қайтыланып келеді қазір ешкім баласын әскерге жібергісі келмейді соңғы 3 жылда 270 әскери қызметші қаза тапса соңғы 4 жылдың көлемінде әскерде 86 суицид тіркелді депутат 2023 жылдың тамызында әскери бөлімдердің бірінде командир жаңадан келген сарбазды орындықпен ұрғанын еске салды бірақ іс жабылды 2024 жылдың маусым айында жамбыл облысындағы әскери бөлімшелердің бірінде әскерде бір ай ғана болған сарбаз ес түссіз жансақтау бөліміне түсті ал биылғы жетінші қыркүйекте ақтау гарнизонында жас сарбаз марат барқұлов қайтыс болды мәжіліс депутаты отырыста ұлттық ұлан сарбазы ербаян мұқтардың басындағы өкінішті жағдайды әңгімеледі ербаян мұқтармен болған жағдай барлық отандастарымыздың наразылығын тудырды ол басынан алған жарақаттың салдарынан 5 айдан бері жансақтау бөлімінде ес түссіз жатыр жауапты адамдар дәретханаға құлап жарақат алғанын айтып жалтарат. жарақат салдарынан дәрігерлер ербаянның басының жарты бөлігін алып тастауға мәжбүр болды енді оған үнемі күтім қажет оны шетелге жіберу керек оған қаражатты қарапайым қалық жинады деді депутат қорғаныс министрінің атына жолдаған сауалда нартай сәрсенғалиев эмоциясын жасыралмай талапты қаттырақ қойды өткен жылы қорғаныс министрлігі әскери бөлімдерде елу мыңнан астам камера орнатылғанын айтты ал олардың жазбалары қайда Ербайан мұқтар сияқты сарбаздар жарақат алған кезде бұл камералар істемей қалады солай ма сізден ел армиясындағы тәртіпсіз жолын кесу және алдын алу әскери қызметшілердің әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған іс шараларды күшейту жөнінде нақты шаралар қабылдауды сұраймыз деді депутат депутат жоғарыда айтқан 7-ші 7-ші қыркүйектегі қайғылы оқиға қоғамды сілкіп алғандай болды маңғыстау облысындағы оймаша полигонында батыс өңірлік қолбашылығы бөлімдерінің жиыны кезінде сарбаз оққа ұшқан әскери қызметтегі ол қылықтың шегіне шыққанын осы қайғылы оқиғадан ақ көруге болады офицердің тапаншасы атылып кетіп оқ сарбаздың бетіне тиген содан қаза болған тәртіптің жоғынан офицердің осындай қайғылы оқиға оқиға орын алды осы сияқты оқиға өте көп мысалы ақмола облысында сарбас қызметтік автокөлікте ұстап отырған қаруын абайсызда басып әскери қызметкерді өлтіріп алған іс материалында ол абайсызда немқұрайлы әрекет етіп қаруды қолдану ережелерін елемей кездейсоқ рет екі рет оқ атқан салдары адам өліміне әкеліп соқты делінген осы оқиға түрткі болып елде міндетті әскери қызметті жою туралы петиция пайда болды петицияның мәтінінде қазақстан армиясындағы қайғылы оқиғалардың негізгі себептерінің бірі әлім жеттік. әскери қызметке шақырылған жас жігіттер жоғары офицерлердің зорлық зомбылығы мен қысымына жиі ұшырайды бұл психологиялық жарақатқа тіпті өз өзіне қол жұмсауға дейін алып барат делінген петиция төртінші қазанға дейін құрметті көрермен ютуб арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар